Сондай-ақ аймақ башысы өңірдегі бірқатар әскери бөлімнің жас сарбаздарымен кездесті. Әскери бөлімнің материалдық базасымен танысты. Еліміздің тәуелсіздігі мен тыныштығын қорғап жүрген сарбаздарды мерекелермен құттықтады. Толығырақ тілшіміздің бейнесюжетінде. Облыс әкімі бастаған топ алдымен Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің батыс өңірлік қолбасшылығына қарасты 25-744 әскери бөліміне барды. Әскери бөлімнің жауынгерлік техникасымен танысты. Сарбаздардың оқу корпусы мен үй жайларын аралап көрді. Содан соң облыс әкімі еліміздегі ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметіне қарасты 20-18 әскери бөліміне барды. Сарбаздар заманауи қару-жарақ түрлері мен жауынгерлік даярлығын көрсетті. Аймақ басшысымен кездесуде сақадай сап түзеген жігіттер спортқа да бейімділігін көрсетті. Жансай Оразбай, Саламат Қайыпов, жаңалықтар.